Әрбір минут қымбат сәтте, үмітпен күдік қатар тұрғанда, әңгіме кішкентай ғана бүлдіршіннің өмірі жайлы болғанда. Біздің телеарнаға үміті әлі де үзілмеген анадан кезекті қоңырау келіп түсті. Бұған дейінгі жаңалықтар топтамасында алтайлық Лизаға жедел бауыр алмастыру керек екенін айтқан болатынбыз. Көрермендердің арасынан көмек көрсеткісі келетін жандар табылып, Лизаға ақшалай, тіпті бүлдіршіннің сирек қан тобына қарамастан керекті донор да табылғанда. Отаға бекітілген арнайы хирургтар да Үндістаннан келетін күні жақындаған. Қыздың ата-анасында титтей болса да үміт пайда болып, бірақ бірден сөнді. Себебі Тараз қаласынан тіркеуде тұрған науқасты соңғы сәтте тізімнен сызып тастаған. Басты мәселе ота жасау үшін сәбидің салмағына 600 граммның жетіспеуі. Дертпен тынбай күресіп келе жатқан кішкентай ғана қазақстандық жайлы толығырақ тілші бейне материалында. Кішкентай Лиза Матвеенковтар отбасына берілген тағдырдың сыйы. Сәбидің сылдыр күлкісін бұл жанұя ұзақ күткен. Қыз дүниеге келгенде денсаулығында ешқандай ақау болмапты. Кейінірек дәрігерлердің қойған диагнозы бақытты жанұяның төбесінен жай түскендей болады. Цитомегаловирусы сәбидің бауырын зақымдап, Лизаның өмірін тек бауыр алмастыру отасы ғана құтқаратыны белгілі болған. Дәл қазір бізге ота жасауға көмек керек болып тұр. Себебі ота жасамаса немеремнің өліп кетуі мүмкін. Отаның тек бауыр алмастыруы ғана керек. Қалғандары бізге көмектеспейді. Ұйқысыз түндер баланың жылағаны, толассыз дәрілер мен инелер, аурухана палатасы. Тіпті сәбидің қайғысы таусылмастай көрінгенді. Бірақ Лизаның жақындары берілмеді. Бірден екі донор табылып, жарты миллионға олардың тексеру жұмыстары жүргізіледі. Нәтижесі оңды болып, қазақстандық дәрігерлер отаға келісімін берген. Ал ота Алматы қаласында жоспарланып, дәрігерлер Үндістаннан келуі тиіс еді. Оңтүстік Астанаға шетелдік мамандардың келуіне екі күн қалғанда Лизаға ота жасаудан бас тартқан. Біз не істейміз енді? Баламның жаны қатты қиналды. Олар я біз талдау жұмыстарының қорытындысы арқылы ауыр халде екенін көріп тұрмыз. Бір ауруханаға жатып бір қалып тұстау үшін емдом қабылдай тұрыңыздар деді. Ал біз қанша күтуіміз керек әлі? Үнді дәрігерлері қашан келеді? Неге осындай кезде ота жасатып алмасқа? Могут решать это. Шешімді үнділіктер қабылдайды. Ол жерде қадағаланатын салмақ бар. Бауыр алмастыру үшін 6-да 5 келі салмақ болуы керек. Ал Лизада 5 келі 900 грамм. Қазір сәби ауруханада ем алуда. Бір күн бұрын қарадым. Қолымыздан келген ем-домды жасап жатырмыз. Негізі үнділіктер салмағы аз болғандықтан отаға келіспеді. Мен өзім сұрадым. Жергілікті дәрігерлердің бұл мәселені шешуге қауқары жетпейді. Соңғы сөзді үнділік дәрігерлер айтады. Дегенмен тізімді жасайтын Алматылық Сызғанов атындағы трансплантация институты. Бірақ ол тізімнен Матвеенкова Лизаның есімі сызылып тасталынған. Кімге барамыз? Бұл жағдайдың соңы қашан бақытты аяқталады? Не күтерімізде де білмейміз. Бұндай мәселелер неге болып жатыр? Мемлекеттің бөліп жатқан үлкен қаражаттары қайда кетіп жатыр? Уақыт тапшы кезде квотаға қол жеткізу неге қиын? Үнді дәрігерлерінің бұл келуі Лизаның жазылып кетуіне үлкен мүмкіндік еді. Бірақ ем-дом тізімінен алып тастау арқылы ғана отбасын соңғы үміттен айырды. Бұл оқиғаның соңы сәтті аяқталады деп тек үміттене аламыз. Және Қазақстанда кішкентай бүлдіршіндердің өмірін құтқаратын мамандар табылады деп сенеміз. Жансұлу Дүйсенәлі, Әлфия Мингазова, Дулат Шықпан.